екі жыл ма не ораза ұстадым дейді да. Жаңағы сол тыңдайды екен, рахметін айтып жатыр, сізге сәлем айтып жатыр. Не дейді? Ылғи құрбақа көрем дейді. Судағы жүрген құрбақа емес, жаңағы қысы бойы болсын, жазы бойы болсын, құрбақалар толып жүреді дейді. Енді бұл деген нені білдіреді? Қазір біз түс көрген кезде біз аламызды қазіргі өзі мына шал өзіміздің өмірін түсінігімізден ол сонған ғана не қыламыз өмірменен. Жалпы Құран деген тек қана ол мына осы арабқа ғана берілген оқылған дес емес. Құран деген анау біздің адам атадан бері келе жатқан барлық тарих қамтиды ғой. Сонан бергі біздің мына өмір тәжірибесін оның ішінде Інжіл де кіреді, оның ішінде Тәурат та кіріп кетеді, Заур да кіріп кетеді. Сондықтан енді қазіргі біздің қазақ абай атамыз неге Крыловтың мысалдарын аударды? Мына Крыловтың шегіртке менен, не мына түлкі менен қарға деген осылардың бәрі осы Құранның несі ғой, бейнеленген адамның өмірі. Енді осындай тағы орыс халқында мындай не бар? Бір дейді, бір жігіт дейді, садақты артты дейді сол. Сол қай жерге кімге тиісе, сон жебесі қалды да, сол көлге түсті де, бір құрбақаға тиді, сол құрбақа қызға айналды дейді. Көрдің бе? Бұл не құрбақа деген айналып келгенде қазір біздің жанмен байланысты нәрсе. Яғни қапасқа түскен қазіргі көп адамдардың жандары әйелдерін құрбақаға айналып кеткен. Салқындық, жанда жан қуаты жоқ. Еркегіне береді шарап жоқ. Жоқ, еркек адамын айтып отырған. Не жоқ, тұрса енді оны түсіндіріп ал. Қазір әйелдерімізде сондай шарап жоқ. Сондықтан ол күнде құрғаған күн оның әйелін маңда әйелдер заттарының бәрі құрбақаға айналып кеткен. Жан өнеге тұқымында. Тұқымында қарғыс бар деген көрдің ба? Енді мынандай өзі сондай ұстан оған көрсетіп отыр ғой. Енді сен соны құтқар деп отыр. Ол неге? Ол қандай не болды? Сондықтан оған не істеу керек? Енді Алла Тағала бұл аяныңды берген қабыл алдым деп соған жеті атаға хатым Құран шығарып оқытып сосын жалғасын алса сол амалдарын көрсете бастайды да. Ол кіммен байланысты? Оның әйелмен байланысты ма, қызмен байланысты ба? Яғни ақыреттен келіп жатқан осындай қарғыс жандар бар, соны тазарту керек, соны көбейту керек. Біздер дейді жаңа діннен ілім алу керекпіз дейді да. Жоқ, бұл енді бұл жерде қателік. Қазіргі осы жерде мен тарихатшылармен де арада бір пікір таласып отыр. Олар айтады, сенде ілім жоқ дейді. Біз ана Құрбанәлі ишанымызда бізде ілім бар дейді да. Мен айтамын ғой, ілімді Алланың өзі береді. Ал өйткені ілім егер де ол кітап бетіне түсіп қалатын болса, ол ілімдікін жоғалады, ол білімге айналады. Оның бәрі білім. Мына ілімнің білімі болады да. Қазіргі біздің қалған Яссауи бабамыздан қалған сәни дәптердің өзі ол қазір ілім емес, ол білім. Ілімді деген ол ілімде қуат берді, Алланың өзі сенің жаныңа жазып отырады. Түс көресің. Сен аян көрсең, мінекі ілім. Мінекей. Сен түсінде бір құпиялығы көрсең, ол ілім. Аға, жаңа құрбаққа туралы негізі біреулер оған жаңағы несібе деп біреулер айтқан. Жоқ, ол айтып, ол қазір әр заманның өзінің түс шөрігі несі болады да. Бұрынғы дұрыс, бұрынғы замандарда біз таза болды, бәрі ата бабамыз біз жанды болды, ол кездерде басқаша болды. Қазіргі жағдайда міне тағы ескертіп кететін, мына түс шөрігі деген өте бір не жаңағы күрделі. Сосын қазір өзінің әр заманның философиясы бар түстің. Қазір Алла Тағала барлық адамдарға нені көрсетіп жатыр? Мына бірінші тазалықты, мына ар-ұяттың жағдайын, екінші мынау осы мына жанның рухтың жағдайын, осы біздің өмір сүру тіршілігімізге байланысып жатыр. Көбінесе мен түс көрушілерге айтамын, түсін айтады да, мен пәленше түс көріп едім. Айналайын, сен өзің әуелі рухани жағдайыңның, егер әйел болсаң, күйеуің бар ма, отбасы құрғансың ба, балаң бар ма, орамал тартасың ба, жеңің жағы жүре ма, етегің қандай деп неге оны сұрайсыз дейді да. Сенің түсің бәрі соған келіп байланып тұрады да, бәрі айналып келгенде соған байланысты. Әйел адамның өзінің әйелдік несін сипатын. Енді еркек адам болса онда сондай. Еркек қандай, сен өзің рухани өзің жағдайын қарай, шариғатпен қалайсың дегенді соны сұрайды. Соны жазды, сонан кейін түсің белгілі болады. Біреу осындай тағы түс жазыпты да, мен дейді осы құрбымменен бұрында жақсы едім, кейіннен қайтсам соның үйіне кіре алмай жүрмін қайта қайта. Сонан кейін ана бесікті бүйтіп үйікпей босағаға соғып алдым деп сондай сондай не қылып, сосын мен сұрадым, қалай енді сен шариғатпен нең қандай дедім да. Ол айтады, енді мен орамалды тастамаймын, осындай енді жарайды, енді орамалды тастамайсың, бәрін сөйтіп жүремін. Бірақ бұл сен түсіңде сен шариғатты ұстанбайтынды ескертіп тұр да. Неге деп мен қайта қайта тергеп сұрадым да, осыны көп уақытымыз өтіп қалады. Сөйтсем мен көшеде жүрген жалаңбас жүретінмін. Онда сен енді үйде сен қанша неғымен сен көшеден алып келгеннен кейін не пайда болды? Қайта сен Інжілде айтқан, егер әйелдер көшеге жалаңбас шығатын болса, онда шаштарын тықырлап қырып алдырып тастасын деген.
Яғни шаш деген бүкіл көшедегі жұрттың бағана тұрған иістердің жаман әңгімені бәрін көшеден жинап келеді. Көшеге тартады. Иә, тартады. Өйткені әйелдің шашы алтын. Алтын. Алтын деген не нәрсенің бірін өзін тартады ғой. Мына еркектің шашы күміспен байланысты. Еркектің шашы күміспенен, әйелдің шашы алтынмен байланысты. Сондықтан не дейді? Алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық дейді. Қарашы, қазақтың сөзінде. Осындай көз, өйткені күміс болған жерде цинк болады, бақыр болады. Осындай мен көрдім, қазақтың өзі химияны білмесе де, әрбір сөзінде химия тұр, әрбір сөзінде. Осы түстің өзі қазіргі беріліп атқан, қандай адамдар қандай болсын, осы Құдайдың бізге көрсетіп атқаны, сендер дұрыс киініңдер, дұрыс тамақ жеңдер, дұрыс сөйлеңдер деп атыр. Бар кеп соң кеп тұрады мен. Осы үшеуін дұрыстаса, дұрыс өмір сүру тәртібін дұрыстаса, адам өмір түзеле бастайды. Қандай ауру болсын, біздер айтқан бірінші әуелі сен ана киімің дұрыста қорған. Сыртқы әсерлерден сен сырттан қуат алма. Мінекей. Сосын сен тамағың дұрыста, дәретсіз тамақ ішпе. Мінекей. Осылай енді өмірің дұрыстасаң, сосын қалған жағын өзі Құдай өзі бере береді деп. Бірақ оны біз қанша айтқан біздің қоғамымыздың мінекей қазіргі елбасының қана жолдауындағы осы неге мынандай болып отқанын барын кілті бір ақ нәрседе тұр. Ар ұят ұжданда тұр да. Ар ұятты бірде бір осы уақытқа дейін елбасымыз көпшіліктің алдында біз ар ұятты ұжданды болайық деп айтқан дейміз. Егер ар ұятты ұжданды болып айтса, онда себебіміз дейміз ғой. Қалай біз ар ұятты боламыз? Рухани жаңғыру соған келмей ме? Қаяқтан рухани жаңғыру? Ұятсыз егерде әйелдеріміздің ғана бұтын көрсетіп, бұл кішкентай алақандай жерін қорғай алмайтын болса, оның қалай рухани жаңғырады ұятсыз? Күн деген қазір ұялып шығады ғой, ұялып батады. Көріп тұр ғой уақыт, қызыл қуат. Ішінде қызыл жоқ, қытығы жоқ, әйелдерден бұлымыз жоқты, біз еркектер қайда барамыз, біз өмір сүре алмаймыз, жан ғой. Қазір жаңа ғана осы мына мысалы ғой алдында көрсеткен, ана әскери адам. Осында әскери адам келді, 15 жыл тұрған, бала тумаған, осында келді. Енді мен айттым, бала туасыңдар, бірақ сендер екеуің бірдей тазаруларың керек деп. Келді осында, келді де мен айтсам, мен әскери адам дейді. Менің уақытым жоқ дейді да, осында қамшы өтуге. Енді сен дәретпен жүр десең, енді оған деймін, мен жалаңбас отырамын дейді да жұмыста. Бізге рұқсат бермейді дейді. Әскери адамға жалаңбас отыру керек дейді да мына. Жарайды. Өзім де сөйтіп жүрдім. Иә, жарайды дейді. Сосын несін мен онда әйелін айттым. Енді сен арқылы күйің тазара дайындалайын. Сен бәрін нықтап ұсташ деп осы. Өзі көтті оны. Аяғына мәс кигізіп, әртүрлі ақырғанды көрініп атқан күлім. Енді бармаған жер жоқ. Иә, бармаған жер. Енді 15 жыл болды. Енді қарашы, енді қазір енді неғыла бастады? Сөйтіп күйеу ауруы жетіп келді. Оған айтты, қызу сен бұрынқауын түгі де жоқ оның. Ана тазарса болды. Соған енді қазір ғана маған кеше несін әкеп отырған қағазын. Неге барған кезде барлық жерге тексердім дейді. Сенде ұрық жоқ деп айтты дейді. Сенде бала бол мүмкін өлі дейді ұрық деген. Өлі ана жоқ қой енді сол. Мен айтамын, осының бәрі өтірік мінекей. Міне қазір елбасымыз айтып отыр, біз бәрін аппаратпен неғыламыз. Сол аппараттар не отыр? Адамды өлтіріп отыр сол аппарат. Емен айтып отырсың, енді осы сен мына қамшыдан өтті, сонан ғана жерге барып қайттан бар да. Айболатқа айтты, сосын түсіріп халыққа жарайды соны деп. Құдай қаласа. Яғни сіз жанды жандырасыз. Иә, жан мен жандырдым. Жан бересіз. Жан берген бұл, бұл жерде бұл Құдайдың хикметінде тұр ғой. Яғни Алла Тағала маған қазіргі беріп тұрған осы жұртты тазарту үшін берген маған қосымша ол сол әруақтарға жалғаны ұлсат беріп тұр. Әркім өзінің атап әруағынан береді ол қуат. Сол қуат адамдарға енілмей тұрса, мына қамшы арқылы ақ қуатты өніт. Яғни мен өрісім арқылы өтеді да бір. Мен оның кірін алып қаламын, ана тазасы мен арқылы өтеді. Алмасады. Оның ата бабасын әруағын мен қуат аламын да, қуатты аламын, кір қуатын, есесіне менде тұрған өңделген қуатты оған беріледі. Онсыз болмайды, өйткені мен бір жақтан алуым керек қой енді. Осындай қып Алла Тағала маған бір не беріп қойған. Енді осыны енді менен де ертең керемет осы еркектер шығу керек. Мәселе сонда, бұнда немес ол. Бұл Құдайдың өзінесі. Ол бүгін барда ертең жоқ болуы мүмкін. Сондықтан бұның бәрі Құдайдың ісі. Бұны мен жасадым деуге болмайды. Енді сөйтіп ол ақ деген не? Ол жан ғой, айдың нұры. Сол жан анау әйелінен мысалы төсек арқылы ене алмаған жан. Басқа не алмаған ана жан аналық қуаттар ана еркекке еніп жатыр қазір. Еніп жатыр, сенің жан барған көзің ауырып тұр деп тұр ғой. Жан барған жердің бәрі ауырады. Ал қам енді бұл қамшының бір тағы бір несі, бір құдіреті мында тұрған.
мынау Америкада мынандай не бар, сен енді қандай аурудан болса да емделесің дейді, сен анау неге суға салады 45 неге дейін, ыстығыңды көтереді 45 градусын тәнді, сөйтеді да, бірақ сен қол қатады, $250,000 төлейсің, қол қаталасың, сен ана денеңдегі бүкіл мына микробтарды өлтіріп шығарады, сен тап таза болып шығасың дейді. Ал енді қамшы көтеріп, енді қазір қарасаң оның түкке де өрі, сен 250 емес тіптен жұрт мына 200 теңгені қоюға да ерінеді да, сөйтіп алып жатыр да, ол ана қамшы тиген жер 45 градусқа 50 ол жанады, бұрқ етіп көгереді денең бәрі. Қанша деген өтті, менде көгерді біраз жерде, ол бір секундтық дәрежеде артында басылады. А бірақ сол жерде тұрған бүкіл ненің бәрі жәндік істің жанып кетеді ғой. Ана жанып кеткеннен кейін болды, сен енді қаншама жүктен, күнәден осы арыласың. Енді жаңағы комментарийде жазып тұр ғой, ана қоғамшы мен қалай күнәден айырылады деп. Мен сол ғой, енді ол деген олар не, мына масхаб пен деген күнә деген, олар жын дегенді адамның бүлік деген сияқты, күнә деген ол бір өзі келеді кетеді сондай Аллатың, ол деген күнә деген сендей адамды бейнеленеді, біз күнәден жарыламыз, біздің мына сасық ет, сасық иістердің бәрі күнә ғой сол. Ол кімнің күнәсі, қайдан? Бірақ сол күнәмен өмір сүріп жатырмыз ғой біз, мінекей қазір күнәні шығарып жатырмыз. Күнәміз қай жақтан шығады? Сол нәжіс болып біз әжетханаға шығарамыз, күнәміз ғой соның бәрі. Осының бәрі күнәден тұрады мінекей. Бірақ Алланың берген бізге осы нығметі ғой бізге, біз соның ішінен ғана жинаған сәл ғана жақсылық шарығымыз, жұпар иісімізбен ғана жәннатқа кіреміз мінекей. Ал енді ана күнәні егерді соны енді сенің денеңнен шықпай тұрған сасық иістерді қамшымен ұрып шығаратын болса, онан артық не керек енді? Оны Құдайдың берген бұл нығмет емес пе? Оны мазақ қылып, Құранда жоқ дейді. Құранда неге жоқ? Құранда тұр. Бұл Құранды былай оқиды олар. Әр жаңағыдай бір аят не қылады? Құранда айтқан, әйелдерің дейді көңілдері бұзылса дейді, оны төсекте қалдырыңдар деген. Яғни көңілдерін ол бір басқа бір еркекке ойы кетті, я болмаса онда салқындық маған, яғни құрбақалық пайда болды, жаны не қылмайды, ол кезде төсекте қалдырып қойыңдар деген. Егер де онда да не қылмаса деген да, онда деген сабаңдар деген. Сабаңдар деген сөзде тұр ғой, сабаңдар сен жұдырықпен ұрың дегенмен, жұдырықпен ұрыңдар дейді ғой, бұл жерде сабаңдар деп тұр, сабау деген сөзден шығады да. Ол сосын тағы Аюп пайғамбарға да айтқан, әйеліңді деген шимен болса да саба деген, шимен болса. Мына Құранды ши ғой, мынау тұрған шилері, анау тұрған сонда қамшыда осы терінің соның бүкіл қуат тұрады, және оны мен алып тұрамын, сонан еріксіз ана қуат кіреді. Ол енді сабау деген сол ғой. Және біздің нені ол? Оны да біз Құдайдың рұқсатымен ғана сабаймыз. Әр келген адамға оның өзінің белгі мөлшері болады, біреуге жетеу, біреуге бесеу. Және сен оны Құран оқып тұрмасаң өрісіңде, ол әшейін сабай берген емес ол, ол ұрған боп шығады. Құран оқып тұрасың, анаған мен өрісімді зікір салып тұрамын, зікірді анаған енгіземін. Бұл жерде барлық нәрсе Құдайдың қатысымен болғаннан кейін, сонда ол қан ақымақтық қой, мұның дұрыс емес деген. Бұның бәрі шипаның бәрі Құран аятыменен. Егер де мен Құран аятынан да оқымасам, ол шипа дармайды. Және мен әуелі бұл жерде тілектен тұрады, оның өзі түйеді, Алла Раббым маған шипаңды бер деп сұрайды. Мен тағы сұраймын сосын, Алла Тағала болса мына пендеңе, пәленшеге шипаңды бер деп сұраймын мен, нұрыңды бер деп сұраймын. Міне ол тұрады, осының бәрі намаз орындау ғой. Енді бұл біздің қазақ намаз орындауы ғой, намазды оқу болады, намазды орындау болады. Біздің орындап жатқан намазымыз болды бұл мінекей, бір адам болса да. Енді барлық нәрсе қазіргі мынау надандық неден туындады? Барлық амал өзі біздің дүниемізден, ол мына жалған дүние, оның бәрі өтірік демеу керек. Оның бәрін жалғандық неге? Күнә көп та сондықтан жалған бұл дүние. Бұның енді күнәні басымды, ал мынау жақсылығы несі аз, жарығы аз. Сондықтан біз жарықты өндіреміз. Сондықтан мына әр нәрсе өзі амалмен көріну керек та. Амалсыз ол амал не, ол игілікпен көріну керек. Бізге Алла Тағала игілікті қай жақтан беріп қойды? Өзіміз ісімізден. Егер де осы жасап жатқан біздің істерімізден, сен көрген түстеріңнен, оқылған құрандардан игілік пайда болмайтын болса, оның бәрі онда жалған болады. Қазіргі осы отқан 5 уақыт мына намаз масхабшылар оқып жатыр, не қылып жатыр, 27 жылда қазақ халқына қандай игілік берді? Дұрыс. Енді елбасымыздың осы ел биліктің жасап жатқан рухани жобасы 100 қадамнан ел халық енді мына дүние тұрғысынан бар шығар, енді оған ешқандай өркендеп жатырмыз. Бірақ рухани тұрғанда қандай игілікке жетті? Жоқ қой игілік. Игілік болмағаннан кейін ол енді оны Құдайдан деп санауға болмайды, онда қателік бар деген сөз. Біздің істерімізде игілік болмайтын болса, қаншама адамдар халық сұрасында келген адамдардан, сен қандай дәрежеге жеттің, сен қандай едің дегенді, ақымақ болмау керек та. Солар игілік беріп болып жатса, мейлі мың адамның ішінен
Мысалы, мен бір адамдың екен отбасын қосуына себепші болып атым. Мың адам ішінен. Келіп атқан мың адам ішінен, ішінен бір отбасының бала болмайды дегенін соның бақытты өмірге осы балалы болғанда мен көзім көп болып жүрмін. Бұдан артық маған керек жоқ мінекей. Дін дегеніміз осы. Мен бұл жұрттың мың адамның бәрін мен міндетті емеспін, мен білемін, ол Құдай береді. Құдай бермеген шығар. 999-ына бермеді, біреуіне берді, мен оның артысына себепші мен болдым мінекей. Мен адам әрбір дінші, әрбір халық ойласа осылай ойлау керек та. Сен не бердің халықтың? Қандай қылын түзете аладың? Өз мысалы сен там намаз оқыдың 5 уақыт. Сен осы садақа беріп жүрсің. Бірақ бір адамның несін құтқардың ба? Бір адам қылын түзеттің ба? Сен сопсың, тарихатсың. Кімді түзедің? Кімнің көзінің жасын сүрте алдың? Кімнің осы Аллаға жатып қайғы-қасіретін мұңын соны жеңуге жерден бере алдың? Міне осы болу керек та. Хор, сен намаз оқыттың, сен не алдың, сен бітті, сенен жәннатқа кіретін болдың деген, оның бәрі өтірік нәрсе, жалған деген сол. Жалған біздің дінімізде тұр. Жалған біздің саясатымызда тұр. Жалғандықтың бәрі біздің қазір өмірімізде тұр да. Оның ішінде игілік деген бізде азайып кетті қазір. Бұрын игілік біздің ата-баба қазақ дәстүрінде тұр. Сол игілік не тұр қазір? Осы айтқан біз түсімізде тұр да. Сен түс көріп, соны садақамен бекіт беріп, Алла Тағала, мен шүкірлік қылдым. Мейлі жаман жақсы көрсеттің де, осы маған лайық десең, Алла Тағала егер саған жамандық көрсетсе, жоқ, бұл лайық, бұл саған бұл емес деп, бірақ жақсылығын көрсете қояды. Міне, саған. Сен енді жақсылықты сен қабылдасаң, мен қабылдасам. Алла Тағала, мұ құлым, менің бар екенін мойындады дейді. Мына Алланың барлығы өзінің хикметтік білімінен көрініп тұрады да. Хикмет деген қандай? Мынандай бір жағдай болды. Маған енді бір жер анау отбасынан құжатын берді әйелін. Мынаны Астанаға барғаннан кейін маған дәберінші не алды. Мен телефонға түсіріп алдым, камераға түсіріп алдым. Мұнда келсем екеуде жоқ та. Жоқ, жойылып кетті телефонда. Енді ол қалай өзім бол. Сөйтіп қайта камерамен ана видеоға түсіргем көгіне. Сол қалып қойыпты. Соны қайта монтаждап, сөйтіп ана суретке айналдырып, сөйттім де енді жаңағы неге бардым? Нотариуске. Нотариуске барып, ана соны шығарып алып келіп, үйге қойсам, үйде ана кішкентай бала алды да, ана жүріп сапты. Қара. Қайттан бардым анаған барып. Та ақша деп тағалдым. Сөйтсем бұның артында қара отсаң Алланың хикметі маған ескерткен оны жасама деп. Сөйтсем мен ана жақта Алла Тағаланың түскен үкім бар, құдық бар. Құдық осы болады деген. Соны енді біздің ана балдарым, мен әйелім бұл жерде енді су шықпайды, оны бітті, соның бәрін үй салып, соны білдіріп жүрген де, соны ескерттім. Ана құдық Алланың бұрған белгісі ғой мұның. Ол сол мен сол балдарымның ана немере шөберемнің болашағы ғой соның. Соларға ең соны мына әйелдік ақылменен ана неменен бұны керек жоқ, үй саламыз, жұрт сияқты өмір сүреміз деп отыр. Мен айттым, ол жерде болмайды. Біз кейін Алла Тағала үкімет болсын, бізге халық болсын, жиналып басқа үй береді, бұл жерде халықтікі болсын деп мен сөйтіп жүргенмін ғой. Өйткенде ол жерде хикмет бар, ол жерде нұр бар, сол жерден осы ата жолының кітаптары жазылды тұрған деп. Енді соны қазір осында міне ібілістің несі. Соны маған хикметпен жаңағыдай көрсетіп тұр да. Мен өзім таңқалдым, инженермін ғой. Ана телефондағы қалай өшіреді, жарайды, камерадағы неге өшіріп қалды? Енді сөйтіп алып оның бәрін не қылды? Бұл бала неге жүріп тастады? Басқа қағазды емес, соны алып жүріп тастапты. Сіз. Осының бәрі маған үш рет ескертіп тұр ғой. Ананы да бір жамандық бар деп. Осылай біз ақымақтығымыз сол, біз ана Алланың хикметін бізге дұрыс етіп төбемізден қойып қалу керек, я құлағымызға сыбырлап айтуын, ол міне өмірдің бәрінен көрсетіп тұрады да міне алдыңнан. Таңертең шыға салып, мен әкем айтатын, мына таңертең алдынан кетіп бара жатқан кезде бос шелек алып біреу кетіп қалса қарамайды екен, қорам қорам анан өткізбейді екен. Неге дейді, оның жолын болмайды дейді анадан. Сөйтеді екен де, ол да бір сондай қалыптасқан жа. Бұл ол не дейді, ол Алланың осы хикметінің белгісі мынау. Бос шелек алып әйел өтіп бара жатыр, сен жұмысыңда бір не алдында бір не болады деген. Міне қазақ осындай бұрын біз Алланың хикметін, осы ырым біздің неміздің бәрі осындай түс көргеннен, осындай неден пайда болған ғой. Біз ілімді халықпыз. Бірақ ілім дегенді біз енді қазір қағаздың бетіне іздеп кеттік. Ілімді Құдайдың өзінен іздеу керек. Егер де соны біздің елбасымыз, ел билігіміз сол ілімді іздейтін болса, ілімді алып тұратын болса, қазақ халқы мындай жағдайға жетпес еді. Анау тұрған мейлі өзіміздің ұрпағын ана жемқорлық дейді, соны паралдыратын алдынан тосар еді Құдай. Осындай менде жағдай болды. Мен жолдасым болды бұрын, нотариус. Айтып кетейін мен түсті туралы. Сол мен Алматыда жүрмін, бір күн кейін кездескенін айтады. Мен дейді бір сол ақша алатын болып бір жаңағы немен келістім дейді соны. Сонан дейді түсіме дейді, сен кірдің дейді, сен анаң алма деп айтты дейді да. Ой, осы да тыныш жүрмеді ау депті мен. Сон бір уақыттағанда тағы жасай берген қарға. Сол кезде тағы түсіме кірдім дейді да. Сен не істеп жатсың мына ақымақ, құрисың ананы жасама деп айтты дейді да.
Соның енді ертеңін сол қой қолып, сол істі мен бектіп беруім керек еді дейді. Мен аяқ астынан алдым да, ана жасаған жоқмын дейді да. Бол дейді. Болмайды деймін, мына болмайтын болды деймін. Соған прокурор шақырып алды дейді да. Прокурор шақырып алды, неден қойдың деп айтты дейді да маған. Саған бәрін ұйымдастырып қойған кезде сен бұл деп шығып кеттің деп айтады. Міне. Әр мысалы мейлі анау тұрған әкімге, әр бәрі Құдайдың несіне болса, мойындаса осындай деп айтты, ана алманам параңды айналайын. Ертең сен сотталайын деп отырсың дейді. Солар сотталып кетіп жатқандардың бәрі осы Құдайдан қашықтағандар. Ол тағдырының осындай өздері неғандар осылай, оларға солай сынақ түсіп тұр да. Егер де Құдайға жақын болатын болса, Құдайдан сұрайтын болса, ол ондай жағдайға түспес еді. Міне, себептің бәрі неден тұр? Қанша біздің осы біз жемқорлық заңмен тия берейік, біз мынандай халықты осындай дәреже жеткізейік, ағыл тегіл, тіптен бәрі дүкендерден тегін нан тұрсын, бірақ Құдайдың берген сынағынан ешкім қашып құтыла алмайды. Сенің тағдырыңа жамандық түсті ма? Сен ешқашан да онан жақсы бола алмайсың деген. Осыны білу керек та. Себебі саған мен басқа жағынан Құдай енді сынақ салады. Саған тамақтың бәрін бергетін қылды да, енді саған Алла Тағала баладан қысады, басқадан қысады, сен бәрі өмірден бақытсыз өтесің. Бақыт тамақтың тойған жеңіл тұрмыста емес ол. Енді қара тағы мынандай бақытсыздық болды қазақ халқында. Қазақ халқының осында біз осы мал бағып неған себебіміз бізде ешқашан да арам ет болмаған. Қойдың соңынан малдың соңында жүрген адамды ол көп қимылдайды, таң атпай тұрады. Қоймен бірге осы малмен бірге жүреді, мал арайды, көп жер ерігеді, арам ет болмаған. Қазіргі жағдайдағы мынау көп мынау отырып алып, ақыл айтып, неше түрлі қаламен күн көріп атырып, жеңіл тұрмыс атында әйелдерімізге дейін қазір бәрінде арам еттерінің бәрі. Арам тер шықпаған. Қол қимылдамайды. Көбісі бала тумаған. Енді осылардың арамдығын Алла Тағала қамшымен шығар деп атса, соны тағы мазақ қылып жатырмыз да. Ана арам тұрған етті қамшымен сабап-сабап шығару керек та. Өткен етіміз бәрі арамданып кеткен. Қимылдамаймыз. Біз кәдімгі ауыр жұмыс істеуге біреу дейді үйленбеген деп маған хабар келді. Маған мына дейді 40-қа жас келді, үйленбеген. Соны көріңіз Құран. Алла Тағала соны Құраннан сұратсақ айтып тұр да. Мына бұған дейді бір ауыр еңбек шығып арам терін шығарсын дейді. Бірінші. Ана дәреті немен жүрсін деп отыр. Сосын арам терін шығарсын деп отыр да. Сонда дұрыс болады дейді міне. Қараш міне. Сонда сол ана арам терін, арам несінесін бәрі қуғын, безін байлатып. Мына жаңа әскерін деген ол да қозғалмайды ғой жаңа жігіт келген. Ана арам нәрсесін бәрін байлап тұр. Қан айналым жоқ мінекей. Ол ана бала... Көрініп тұр, бала кезінен қалды да, ол әскери кәдімгі жазады екен көрінеді. Жазады, отырады мінекей. Жас жігіт... Дисплисер екен. Иә, жұмыс уақытында мынандай осындай жас кезінде кәдімгі тас қопарып, жер қопарудың орнында мінекей. Енді қазір Астана халқының бәрі біз арамданып жатырмыз. Барлық қала кешегі елбасының бір несіндегі қалаға жиналады деген, қалаға жиналды деген қаланың халқы ет арамдана береді. Себебі бізде бәрі дайын да тек барамыз келемін. Сондықтан дейсің бұрынғы совет түшеміз ана. Иә, анандай дайынның бәрін. Ал енді кеңсер деген қысы жазы бір жерде тұрады. Кеңес сосын бәрі ма түс көруге әсер береді. Кеңес кезінде не істейді? Біздерге ана саяжайлар берген да. Сен мекемеден жер аласың, өзің уақытыңды аласың да, бала шағаңмен барып, ән жерге үйіңді саласың кішкентай, барасың, неғасың, ең болса түк не болса қимылдайсың, жер қазасың. Міне осыдан ажыратып тастады. Біз мына еуропалық тәсілге келдік. Мына Астана моноға қандай қайта осы саяжай қалаларды салу керек, соған пойыз жіберіп қою керек. Халық еңбек етсін жерге. Өз ең болмаса қыста жейтін ана жерден несін алсын. Адам өзін ана маңдай термен не қылсын да. Міне осы жағын осы сонда біз берекет кіреді сонда. Біз халықты бұндай тып тыныш сендер болды, ертең құйрығыңды да сүртетін не десе соны жасайды біздің әкімдеріміз. Сосын айтатын боласыз, ана әкімдер мана не қылмайды, мен ана әжетхана кірмеймін, құйрығым дұрыс сүртпеді деген болады да осындай. Мен соған келе жатамыз, хайуандық қой өсінің бәрі енді. Осының бәрі қайта қол еңбегін халыққа айту керек, көбірек не болу керек. Біз мінекей мына көп мына көшені тіптен біз трактормен емес қолмен күреуіміз керек та. Әрбір үйдің қасында соны ғана ең болмаса анау тұрған депутат есігін алдын күресін де күрек алып тұрғындарын. Қорытындысыз. Қорытындысыз. Мынау қазір мына жолдауды қозғадық, түсті мына аян көруді қозғадық, халықтың біраз нәрсенің хабары осы уақытқа дейін айтылып жатыр ғой. Бұлардың бәрін енді жақсы былай тыңдалып жатқандар бар, оқырмандарының ішінен қарсы болып жатқандар да бар. Бұл енді осындай қоғамда болу керек, бірақ біздің ең басты мақсатымыз қалай адам боламыз. Халық мінекей, бізде қазір адамдық құндылық қадір деген жоғалып кетті. Осы адамдық құндылық қадір аттай біздің қазақ халқы бақытты өмір сүре алмаймыз. Мейлі сен қал бай бол,
Менің бұны бақа дүние жинай бер, алтын күміс тас екен, арпа бидай ас екен деп. Сондықтан ағайын біз бірінші, біз бір-бірімізді, адамдығымызды бірін қадірлеуді, ата дәстүрімізге осыған келейік көңіліп. Сосын біз жерімізді қадірлейміз. Біз өзіміздің бір-бірімізді қадірлесек, сонда ғана отан деген ұғым тұрады да, отаншылдық. Егер де бізде осындай бір жанымыз сондай қуатты болатын болса, бізде жанашырлық болады, бізде жемқорлық та болмайды. Бізде бұла осындай мынандай аурулар да болмайды. Мына жұрттың шетелдің бәрінің несін техникасын алып біз жүректі анамыз емделіп демегенше, біз қайта сол әлемге сондай ауырмай өмір сүрудің үлгісін көрсететін халық болайық. Оған ешқандай құрал жабдықсыз ақ, қаншама жүздеген аурухананы салмай ақ, біз осы өзіміз үлгілі ортамыздан қазақ дәстүріне сай үлгілі қалыптастыру арқылы біз бір-бірімізге қуат қоса аламыз да. Мінекей, бір-бірімізге қуат қосатын болсақ, біз ешқашанда ауырмаймыз, біздің деніміз саумыз, ұрпағымыз текті болады, біз әлемге өзіміздің қазақ екенімізді таныта аламыз, тілімізде, ділімізде, дінімізде бәрі айналып келгенде осы бір ғана ата салт дәстүр екен ішінде тұр да. Мінекей. Ал ағайын, аманатқа қиянат жасамайық ағайын. Ал ағайын, енді бірін-бірімізді түсініп, кешірімді болайық. Әумин.